16-шы есеп. Диана бір жылда 12 кітап оқыды. Ол Әсемгүл сол жылда оқыған кітап санының 3-тен 2 бөлігін құрайды. Бір жылда қыздар бірге неше кітап оқыды? Біз былай жасайық. Диана 12 кітап оқыды. Осы 12 кітап Әсемгүл сол жылда оқыған кітап санының 3-тен 2 бөлігін құрайды дейді. Яғни біз Әсемгүлдің қанша кітап оқығанын білмейміз. Біз оны x деп белгілесек, және осы x-тің 3-тен 2 бөлігі 12-ге тең дейді. Яғни Әсемгүл оқыған кітап санының 3-тен 2 бөлігі 12-ге тең. Біз бұл теңдеу арқылы Әсемгүлдің қанша кітап оқығанын таба аламыз, яғни x-ті таба аламыз. X-ті табу үшін 12-ні 3-тен 2-ге бөлеміз. Бізде 12-нің бөлімінде 1 бар. Бөлу амалы көбейтуге айналады, екінші бөлшек кері айналып жазылады. Яғни 2-ден 3. 12 мен 2 қысқарады, бөлімінде 1, алымында 6. 6-ны 3-ке көбейтеміз 18, 18-ді 1-ге бөлеміз 18. Демек, Әсемгүл бір жылда 18 кітап оқыған. Ал бізге қыздар бірге неше кітап оқыған табу керек. Демек, Диананың оқыған 12 кітабын Әсемгүл оқыған 18 кітапқа қоссақ, барлығы 30 кітап шығады. Нұсқалардың ішіндегі дұрысы Д нұсқасы.